Петропавлда облыстық Қазақстан халқы ассамблеясына қарасты аналар кеңесінің кеңейтілген отырысы өтті. Жиында домбыраның құлағында ойнаған өнерпаздар ашты. Артынша өңір жетекшісінің орынбасары Дәурен Жандарбек сөз алып, аймақтағы статистиканы тілге тиек етті. Қазіргі таңда облысымызда 7532 көпбалалы отбасы тұрады. Мұнда 3659 аналарымыз алтын алқа, күміс алқа, ана даңқы және батыр ана атағына ие. Отбасылардың барлығы жан-жақты мемлекеттік қолдау алып жатыр. Ешкімді назардан тыс қалдырмауға күшімізді салып отырмыз. Қолдау алдағы уақытта да көрсетіледі. Себебі ана өмірдің бастауы, үйдің берекесі, қоғамның ұйтқысы. Айта берсең, теңеу көп. Жергілікті әжелер мектебі клубының мүшесі, педагогикалық еңбек ардагері Қымбат Есманованың баяндамасын жиналғандар ұйып тыңдады. Басына ақ жаулық тағып, көпке үлгі болған апамыз алдымен кезіндегі жаужүрек қазақ қыздары жайлы айтып өтті. Сол 41-45 жылдардағы отан соғысындағы Хиуаз Досанова алғаш қыш-қыш қазақ қызы. Өзіміздің ару, пәк көңілімінен дүниеден өткен әлияміз бен мәншігіміз толыға тұрысындай мысал. Қымбат Есманова біртіндеп бүгінгі күнге келді. Кейуананы кешегі қаңтар оқиғасы, әсіресе көздері қызара ұмтылған жастардың іс-әрекеті қатты күйіндіріпті. Мұның барлығы тәрбиенің төмендеп кеткенінен орын алды дейді апамыз. Біздің ұлттық құндылықтарымызды құлдырап кеткендігін айтқалы отырмын. Біз 35 жылдың ішінде ілгері жүруіміз керек еді. Бірақ қасіретті қаңтар оқиғасы біздің тәрбиеміздің, жастарымыздың тәрбиесін төмендеп тұрғанын көрсетті. Бұл жерде тағы көтеріліп алға ана шығады. Өйткені ана шаңырақтар тәрбиені солар береді. Қазақ үлкенді де кішіні де сыйлай білген халық. Бұл игі дәстүрден жаңылмау қажет. Қымбат Есманова залда отырған аналарды бала тәрбиесіне мықтап көңіл бөлуге шақырды. Алқалы жиынға Қазақстан Республикасы премьер-министрі орынбасарының кеңесшісі Назипа Шанаи да қатысты. Ол президенттің тапсырмасы бойынша іске асырылып жатқан мәдениетті ана, мәдениетті ұлт жобасына тоқталды. Аталған бастама ұл-қыздардың тәрбиесіне арналған. Біз бүгін жалпы балаларымыздың алдында үлкен бір мақсат қоямыз, телевизор емес кітап оқы деп. Бірақ та олардың бүгінгі баланың заманауи оқитын кітабы бар ма? Оларды қызықтыратын образдар қалыптастырдық па? Негізі біз, сізбен біз оқыған ертегілер оларды қызықтыра ма? Ер төстіктің не екенін түсіне ма? Атқа мініп көрмеген бала. Олай болатын болса, осы жобаның аясында біз ертегі жазу конкурсын жариялағанбыз. Бұл жұмысты біздің өңірде мықтап қолға алу қажет. Ертегі жазып, оны теледидардан ұсынуға өлкеде мүмкіндік бар дей келе, Назипа Шанаи жергілікті аналар кеңесінің өкілдерін мәдениетті ана, мәдениетті ұлт жобасы аясында аянбай тер төгуге шақырды. Байболат Бектемірұлы, Азамат Баймұқан, МТРК.